Бұл Азербайджан командасымен 8 рет кездесіппіз. 4 ойында жеңіс, 2 ойында ұтылыс, және 2 ойын тең ойнаппыз. Көптен жиі кездесетін қарсыласымыз деп ойлаймын. Енді бұл ойынға тас түйін дайынбыз деген ойдамыз. Баспапкеріміз, жаңа баспапкеріміз барлық жаңағыдай, қалай айтады, минусы, плюсын барлығын көрсетіп, енді құдай қаласа ертең жасыл алаңда барлығын көрсетеміз деген ойдамыз. Рахмет сұрағыңызға. Ол жаңағыдай алыстан гол ұрмайсың деген, мен өкінішті өзімнің барлығы өртеп келе жатқан нәрсе, ол мен қарамаға алыстан соқпағалы бірінші голым салмағанмын әлі. Сол енді ол жағдайды ертеңгі ойында енді құдай қаласа өтеуге тырысамыз. Енді қарсыластар ұлттық құрама болғасын, жаңа үздік ойыншылар жиналатын болғасын, содан кейін болмай жатқан шығар, енді құдай қаласа ертеңгі ойында салам деген ойындамын. Рахмет көп. Әрине енді ұлттық құрама болғаннан кейін енді барлық қарсыластарды сыйлаймыз, бірақ қорықпаймыз. Енді ұлттық құрама болғасын всегда биік шыңдарға шығу үшін жаңа бірінші орынға неге барлығына задача қойылған, соны орындауға тырысамыз. Енді барлық қарсыластар оңай шағылар жаңғақ емес дегендей, барлығы мықты. Енді өз деңгейімізді көрсетіп осы қалай айтады топта бірінші орын алуға тырысамыз. Енді дайындық 100%-дамын. Жаңағы ол одан кейін где-то 2 аптадай өтті. Шамалы аузымнан жарақат алып қалдым. Сотрясение болды дейді. Енді одан кейін жаттығуларға қатысып, өзімнің жағдайым барлығы жақсы. Юра Лагвиненконың дізесі тиіп кеткен. Ол да әдейі жасамады. Енді бұл футбол бағасын енді барлық нәрселер болады. Уайымдап не істеп жатқандарыңызға көп-көп рахмет. Сәттілік тілейміз, зор деген саулық тілейміз. Одан кейін екінші сұрақ, қазір енді ұлттық құрамаға жаңа ойыншылар келіп жатыр, жас ойыншылар келіп жатыр, бірінші рет шақыртып алған ойыншылар бар. Жалпы команданың негізгі ойыншылары жарақатына байланысты түрлі себептермен келе алмай қалды. Жаңа ойыншыларды қабылдау команда қалай жүріп жатыр, жалпы атмосфера қалай, опытный ойыншы ретінде қалай көмек беріп жатырсыздар? Әрине енді жас ойыншыларды біз барлық жағынан қолдап жатырмыз. Қолдап жатырмыз жаңағыдай. Оларға білгендерімізді барлығын үйретіп, командада атмосфера өте жақсы.